Кеш жарық құрметті көрермен, арна эфирінде бірінші студия хабары. Павлодар қаласына іргелес 1750 тұрғыны бар Мойылды ауылында Республика күнінде мәдениет үйі ашылды. Бұдан бөлек елді мекенде орын алған игілікті істер мол. Студия алаңына Мойылды ауылының әкімі Әбікен Жеңіс Тартайұлы келіп отыр. Қош келдіңіз. Ауылдағы ақайынның ахуалы қандай? Қайырлы кеш. Бірінші студияның шақырғандарыңызға көптен көп рахмет. Енді барлықтарыңыз білесіздер. Мойылды ауылы Павлодар қаласына қарасты 5 елді мекеннің бірі. Павлодар қаласынан 12 шақырым жерде орналасқан. Бүгінгі таңда халықтың тұрмыс жағдайы жақсы, күн сайын артып келеді. Жақсы деңгейде деп айтуға болады. Енді жалпы мен өзім осы Мойылды ауылына 2020 жылы баламалы сайлау нәтижесімен сайланғам. Енді сол 4 жылдың аяқталып, биылғы жылы тағы да тікелей сайлауға түсіп, қайта екінші мерзімге сайландық. Жалпы ауылдағы айтар сөз, істелінген істің барлығы ауыз толтырып айтуға болады. Бұның барлығы елдің, халықтың сұранысын қанағаттандырылуы, солардың сұраныстарын жүзеге асыру барысында көптеген іс-шаралар жүргізілді. Оның ішінде мемлекеттік бағдарламалардың орындалуы. Мемлекеттік бағдарламалар орындалуының біріншіден енді халыққа ауыз су қамтамасыз етуіміз керек болды ғой. 2020 жылы өзекті тұрған мәселелердің бірі, кездесулерде бұл мәселені ауыл тұрғындары бірнеше рет көтерген болатын. Бұл мәселе шешілді, иә? Шешілді. 20 жылы республикалық бюджеттен 760 миллионға жуық ақша бөлінген. Нәтижесінде 22 шақырымды құрайтын орталықтанған су құбыры және су тазартатын насосный станция дейді ғой, бүгінгі таңда жұмыс істеп тұр. Ауыл толық 100% сапалы ауыз сумен қамтамасыз етілген. Енді және де ауылымыздың тағы бір ерекшелігі, ауылымызда 5 қабатты бір үй бар, одан кейін көп пәтерлі 2 қабатты 5 үй бар, жалпы 170 пәтер бар. Бұған дейін 2020 жылға дейін бұл пәтерлер әрқайсы жеке-жеке өздеріне кәдімгідей пеш арқылы көмірмен жағылып халық біраз бейнет көрген көп қабатты үйлер. Бұл техникалық жағынан да өрт қауіпсіздік жағынан да өте әрине бұл біріншіден өте қауіпті болды, екінші жағынан электр энергияға өте көп басым ауыртпашылық түсті, кешікті сеті сөніп қала береді. Сол мәселені шешу үшін 2020 жылдың басында әкімдік ғимараты салынады және оған қосымша қазандық салынады. Қазандық салынды, сол қазандыққа жаңағы көп пәтерлі үйлер мен балабақша әкімдік ғимараты қосылып 2020-2021 жылғы жылыту маусымында алғаш рет жылу берілдік бүгінгі таңда, яғни 5-ші жылыту мерзімі, яғни халыққа орталықтандырған біз жылу береміз. Яғни бұл ғимараттың, әкімдік ғимаратының жанындағы салынған қосалқы қазандық қалалық кәсіпорын бар, Ертіс су кәсіпорны, соған сенімгерлік басқаруға беріліп, бүгінгі таңда сол кәсіпорын бізге халыққа сондай жылу беру қызметін көрсетіп отыр. Бұл мәселе жетіп отыр ғой тұрғындарға, қуаттылығы. Қуаттылығы әрине жетеді. Жалпы осындай енді ауыл елді мекендерді дамытудың тағы бір бағдарламасының нышаны ол ауыл ел бесігі. Ауыл ел бесігі бойынша 2020 жылы бізде спорт кешенінің жұмысы басталып аяқталды. Бұған республикалық бюджеттен 319 миллион ақша бөлінді. Яғни 2 жыл не қатарынан тұлпар спорт кешені бар, жұмыс істеп жатыр. Онда 18 адам тұрақты жұмыспен қамтамасыз етілді. Және де ауылымыздың жастарына мектеп оқушылары болсын, жастары болсын, немесе егде жастағы адамдар, яғни кез келген уақытта бос уақытын өткізе алады. Және де ауыл ел бесігінің тағы бір несі істеген жоба, ол ауылымызда 6 километрге жуық асфальт төсемі төселінді. Бұған жаңағыдай республикалық бюджеттен 133 миллион ақша бөлінді. Яғни ауыл 100% асфальт жолмен қамтамасыз етілген. Одан кейін өздеріңіз өткен жылы куә болған мәдениет үйінің жұмысы басталды. Белгілі себептермен биылғы жыл аяқталды. Жалпы сомасын білесіздер, қанша қаражат кеткенін.
Және де осы ауыл белсігі, ел белсігі аясында 2022 жылы бізде 100 орындық 38-ші негізгі мектеп бар. Сол мектептің 20-шы жылы сол мектептің жанына қосалқы ғимарат салдық. 100 орындық. Енді сол салған кезде мектептің жалпы қуаттылығы 200 орындық бір ауысымда кеңейді. Бірақ екінші ескі ғимарат 2003 жылы салған ғимаратта жөндеу жұмысы болмады. Ауыл ел белсігі аясында 90 миллион ақша бөлініп, мектептің ескі ғимаратына заманға сай жөндеу жүргізілді. Яғни 22 жылы мектептің ескі ғимараты да, жаңа ғимараты да толыққанды заманауи жабдықтармен де материал техникалық базасы жағынан жөндеу жағынан да қамтамасыз етіліп, биылғы оқу жылында, қанша бала білім алады? 338 баламен оқу жылын бастадық. Және де биылғы оқу жылының ең бір ерекшелігі мектеп негізгі мектеп емес, орта мектеп болып статусын өзгертті. Атауын өзгертті, статусын өзгертті. Өйткені осы оқу жылына дейін мектепте 9 сынып аяқтағаннан кейін балалар мектептің 9 сыныптың оқушылары қалаға арнайы оқу орындарына, немесе әрмаңарай қала мектептерінде оқуын жалғастыратын. Бұл мәселе бойынша ұсыныстар келді, ата-аналардан ұсыныстар келді. 2 жыл қатарынан оқушылармен де ата-аналармен түсіндірме жұмысын жүргізіп, биылғы жылы біз алғаш рет 10 сынып аштық. 10 сынып, яғни мектебіміз бүгінгі таңда толыққанды орта білім беру мектебі. Өйткені өткенде бір мәдениеттен ашқан кезде халық көп айтты ғой сіздерге. Бұған дейін ауылдық клубта мәдениет үйі болып көрмеген алғашқы мәдениет үйі деп. Дәл солай мектепте молды мектебін аяқтаған түлектер болып көрген жоқ. Биылғы жылы сол түлектердің алғашқы 6-уы мектеп қабырғасында отырды. Енді үкілеп әлгілер оқушыларымызды даярлап, келесі оқу жылында ұлттық бірыңғай тестілеуге бар күшін салып, яғни бір нәтиже жеткізеді деген ойдамыз. Бұл енді мектебіміздің жалпы жеткен жетістіктерінің үлкен бір жетістігі деп айтуға болады. Бұл енді мәдениет үйі экологиялық технологияны қолдана келе салынған ғимараттардың бірі ғой. Иә, біз газ қазандықтары бойынша жылынады. Иә, ол құрылыс... Бұл бірегей әлеуметтік нысан ретінде, иә? Иә, өйткені құрылыс жаңа басталған бетте облыс әкімі Асайын Қуандықұлы Байханов ол кезде қала әкімі қызметінде болды. Алғашқы кірпіші қаланған беттен бастап ол кісі өз бақылауында ұстады. Келген бетте бізге тапсырма берді. Құрылыс бөліміне бізге неге мұнда негізі жоба бойынша бұнда электр жылуымен, электр қазандықтарымен болу керек болды. Бұл енді өте тиімсіз. Бұл мәселен бүгінгі таңда жарық өшіп қалса, мысалы, жылусыз қалады. Жарық өшіп қалса, жылусыз қалады. Бұл бір, екіншіден тариф өте қымбат. Мемлекеттік мекемелерге және де жылу беру қуаттылығы да төмендеу. Газ мәселесін көтергеннен кейін анау жобаны жасаған авторлар да, мердігер де ешқандай қарсылық білдірген жоқ. Газ қондырғысын орнатты. Жалпы енді бұл біріншіден өте тиімді, экономикалық жағынан тиімді, екіншіден экологиялық жағынан тиімді. Және де бұнда жанында қосалқы дизель генераторы бар. Жарыс соңының кезде, яғни белгілі бір уақытта дизель генераторы қосылып, яғни жылу қазандығы сол штаттық режимде жұмыс істей береді. Технология тұрғысында қауіпсіз бе? Жобаны жасаған мердігерлердің пікірі бойынша, яғни ешқандай қауіп жоқ. Яғни санитарлық талаптарға бойынша, өрт сөндіру талаптарына бойынша барлығы сақталған. Бұл бір, екіншіден бұнда ішінде өте таза, яғни оператор 24 сағат сол қазандық жанында отырмайды, оны монитор арқылы қарап, яғни бақылап отырады. Яғни онлайн жүйеде өзінің приложениесі бар, сол приложениені арқылы қадағалап отырады. Телефон арқылы қарап отырады. Газдың қамтамасыз келуін қарауымыз керек. Одан кейін орнатылған қондырлардың қысымын біз қарап отыруымыз керек. Бақылап отыруымыз керек. Осы мәселе жөнінде температура күнге, райына байланысты
реттеледі. Мысалы, күн жылы кезде, мысалы, ыстық болатын болса, яғни кез келген уақытта біз қондырғыны өшіріп, өзімізге керек температураны режимді қалыптастыра аламыз. Жақсы, рахмет. Жарық орнату мәселесі шешілген бе? Жалпы ауылымызда 14 көше бар. 14 көше бар. 2 кіреберіс жол бар. Яғни барлық жерде жарық орнатылған бізде. Жарқырап тұрады. Жарқырап тұрады. Жақсы, рахмет. Облыс орталығымен қатынас реттейтін қоғамдық көлік тұрақты жүріп жүре ме? Негізі бізге қала әкімінің есеп беру жиналыстарында бұл мәселе көтерілген болатын. Енді 66-шы маршрут жүреді мен білуімше. Бірақ енді уақытымен кейде кешігіп келе ме, сондай бір мәселе бар екен. Қалай шешілді? Бұл мәселенің шешілгеніне тура бір жылдан асты. Былтырғы 23 жылдың қазан айының шатаспасам 3-де ме 4-де ме біз бұған дейін жаңағы қаламен екі артада жүретін 66-шы автобус маршрутында 3 автобус жүретін. Үш автобус жүретін. Яғни интервал 1 сағат болатын. 12 мен 2-нің арасында 1,5-2 сағатқа интервал болатын. Бірақ халық саны аз деп айттым, ойладым айтыр. Бұған халық үйренген болатын. Оқу жылы басталған кезде, бұл енді 66-шы маршруттың ерекшелігі, Усолка шағын ауданынан бастап, Бойылдыға дейін әкеледі. Яғни өз жерде екінші павлодардың, не болса басқа қаланшыда орналасқан қалада, Усолкада оқитын ата-аналардың да бір ұсыныстары болған шығар, бірақ дәл біздің Бойылды халқының наразылығы болған емес. Сөйтіп келді, 23 жылдың қазан айында қосымша тағы үш автобус қостық. Бүгінгі таңда интервал 25 минутқа құрайды. Таңертең үш автобус Мұсылқыдан шығады шағылынан, үш автобус Мойылдан шығады. Яғни кісілердің сыймай қалуы, отыру орындарының тапшылығы деген мүлдем ондай жоқ бізде. Халықтың көпшілігі қалаға келіп жұмыс істейді, және де ауылда Мойылды шипажайы бар. Мойылды шипажайында 150-ге жуық ауыл тұрғын жұмыс істейді. Мектеп штаттық бірлік бойынша оларда 25 мұғалім бар, және де қосалқы 15 адам бар. Соның басым көпшілігі Мойылды ауыл тұрғындары. Жаңағы айттық, Тұлпар спорт кешені 18 бірліктен тұрады. Оның басым көпшілігі Мойылды ауыл тұрғындары. Және де Ертіс су ПОЛ жауап не бар? Серіктестігі бар. Ол бюджеттің есептің екінген қалалық өзіміздің кәсіпорын. Сол кәсіпорынға біз толық жаңағы қазандық жүйесін берілдік, ауыл суды соларға бердік. Одан кейін кәріз жүйесі бар бізде. Орталықтағы кәріз жүйесін қамтамасыз ету. Осының барлығын біз Ертіс суға бергенбіз. Олардың өзінің штаттық бірлігі Мойылда кем дегенде 20 шақты адам жұмыс істейді. Бірақ енді дегенмен де қоғамдық жұмысқа тартылатын бізде адамдар бар. Бұл енді өздерінің денсаулығына байланысты. Мысалы, біздің әкімдікте 2 адам қоғамдық жұмысқа қамтылған. Ол енді мансап орталығы, бұл 2 адамның 2-і де 3-ші топтың мүгедектері, қалаға барып келу қиындау. Спорт кешенінде 1 адам жұмыс істейді. Ол кісі де 3-ші топтың мүгедек сол себепті. Бірақ қоғамдық жұмыстың біз адамдар жібереміз. Жалпы сондай жұмыс тапшылығы. Енді мынау мәдениет үйі ашылып отыр. Мәдениет үйінде 20-дан аса бірлік болады. Бұл енді басшысынан бастап күзетшінен есептегенде оның барлығы біз Мойылда ауылының тұрғындарын жұмыспен қамтамасыз етуге тырысамыз. Халықтың әл-ауқаты жақсарып келеді. Әр жыл сайын жақсарып келеді. Жұмыс істейтін адамға жұмыс бар. Енді ауыл аманаты деген жоба бар ғой. Жобамен мысалы біз былтыр 21 миллион кредит алдық 3 адам. Бұның екеуі мал бағытында, біреуі кірпіш құю, яғни маусымдық кірпіш құю. Биылғы жылы біз 2 адамның ұсынысын тапсырдық, бірақ ел әлі шешімі шыққан жоқ. Одан кейін мемлекеттік грант бар, қайтарымсыз грант. Аз қамтылған немесе әлеуметтік жәрдем алатын отбасыларға бізден биылғы жылы 1 адам алды. Олардың өзі мысалы өздеріне керек дүниелерін алып жатыр.
Кәсіптің нәсібін көріп отыр. Әрине. Ауыл тұрғындарының денсаулығын сақтау үшін медициналық қызмет қолжетімді ме? Қолжетімді. Бізде фельдшерлік амбулаторлық пункт бар. Онда 5 адам жұмыс істейді. Бір участковый врач жұмыс істейді. Екі медсестра бар. Және де енді узкий специалистер дейді ғой. Біз енді үшінші қалалық поликлиникаға қараймыз. Сол үшінші қалалық поликлиниканың жаңағы мамандары айына бір рет кеп өздерінің жұмыстарын жүргізеді. Яғни қандай да мәселе туындайды. Ауылдың өзіне келіп, иә? Ауылдың өзіне келіп жұмыс істейді. Ал енді керек кезде барып, жазылып, өзінің жолдамасын алып, яғни үшінші поликлиникаға барып келеді. Бұл енді бізден 66-шы автобуспен отырады да, яғни дәл жанынан шығып, яғни ешқандай қиыншылық көрген жоқ. Бүгінгі таңда дәл осындай медициналық қызмет ке байланысты немесе осы бағыттағы байланысқа, яғни халықтан арыз шағым келіп түскен емес. Жақсы. Балабақша мәселесі шешілген бе? Балабақша 2018 жылы ашылған. 140 баланы қамтиды. Яғни кезек бар ма? Кезек бар, кезек бар. Бірақ кезек болғанда қалай десек болады? Жылына байланысты, мысалы. Бізге мысалы 3 жастан 2 жастан бастап алдымыз, 3 жастан 3 жастан бастап аламыз. Енді жоғарға, яғни ЕСТР топқа келген кезде балалардың топтағы саны азаяды, өйткені кейбіреулер үйінде отырады. Бірақ бала бақшаға деген тапшылық бізде жоқ. Яғни сол бір бала бақша жеткілікті. Ауыл шаруашылығы мәселесі дамып келе ме? Ауыл шаруашылығы мәселесі бойынша енді жалпы жер көлемі жағынан өзі біздің Мойылды ауылына белгіленген 4000 гектар жер бар. 4000 гектар, ол соның 1400 гектары жайылымдық жер. Бірақ тапшылық бар деп. Тапшылық бар. Тапшылық бар. Өйткені біріншіден 1400 гектардың жері толығымен мемлекеттің меншігіне қайтарылған. Бұған дейін ол Аягра деген жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің иелігінде болған. 2 жыл болды, біз толық сол жерде мемлекеттің меншігіне қайтарылдық, яғни ол халықтың игілігінде. Яғни ол жерге халық өзінің маусымдық табынды ұйымдастырып, сол жерге мал бағамыз. Енді жалпы жаңа айттық қой, 1750-ден астам халықта өзі 425 ірі қара бар, 1400-ге жуық ұсақ мал бар, 600-ге жуық жылқы бар. Енді оның барлығы сол Мойылдың несінде, иелігінде бағылады. Бірақ енді жаңағы айтқан малдың көлеміне біздің айтқан 1400 гектар жеріміз өте тапшы. Тапшы, сол себепті шабындық жер, 196 гектар жер ғана бар. Сол енді 3-4 жыл болды. Сол жерде халықпен өзі бірігіп, сөзі шауып, сіз қанша шөп шығады, өзімізге үлестіріп жүрміз, бірақ шөптің көбі, сырттан келеді. Ал енді жер жатып, жермен айналысатын, ондай бізде кәсіп жоқ. Бұл мәселені кеңейту шаралары қарастырылып жатыр ма? Қарастырылған кезде оның шешімін табу қиындау болады. Өйткені бізбен шекаралас ол Павлодар жақтағы жер. Да, Павлодар ауданының жері, Павлодардың жері. Тағы бір енді қала жағы, ол енді не ғой? Свободный экономический зона. Сол жаққа қарай кеп тіреледі. Өйткені ол Каустик, Золотовал жақтағы жерлердің қоршап тұрған зауыттар да бар деген. Ол жақтың барлығы ол қаланың жері, қала жері. Сол себепті ауыл шаруашылық бағытында жерді кеңейту деген ол кішкене қиындырау болады. Жақсы, атқарылып жатқан жұмыстар аз емес екен. Жеңістер тайлы уақыт бөліп бірінші студия алаңына келгеніңізге алғысымды білдіремін. Ауылымыз дамыса, мемлекетіміз мықты болады. Аман сау болайық.